соңғы 20-дегі жағдайларға байланысты қазір бақыттар бойынша, мәселелер бойынша шешімдер қабылданып жатыр. Енді бұлардың барлығыдан біз әлі осылардың бәрі дұрыс шешім, барлық мәселені шешіп тастайды мен әлі оған көзім жетпейді. Бірақ дегенмен де батыл қадамдар жасалынып жатыр. Ал енді осы берілген тапсырмалар, қабылданған шешімдер қай уақытта ол дұрыс болады? Егер де біз барлығымыз осының дұрыс жүзеге асырылуына қатыссақ, атсалыссақ, мынау азаматтық қоғам институттары, бизнес, мемлекеттік органдар қазіргі мына қордаланған мәселелерді қалай дұрыс шешу керек, қалай оны мына халықтың, елдің жағдайына қолайлы қылады, мына осының барлығы да біздің алдымызда тұрған міндеттер. Бұл бір ғана президенттің ғана қолынан келмеуі мүмкін, егер де біз өзіміз араласпасақ. Самұрық қазына деген енді өздеріңізге белгілі ғой, еліміздегі ең үлкен мекемелер, ең ұлттық мекемелер, бұл үйдің ішіне тігілген үй сияқты нәрсе. Бұның барлық жаңағы тапқан табыстары бюджетке тікелей төлену керек. Ал өздерінің арасында жаңағы премия ретінде болмаса басқа ретінде мына үлкен жалақыларды білесіздер Самұрық қазынадағы осы бір мемлекеттік тұрғыдан қарау керек шығар. Енді ең майлы жіліктің басын ұстап отырғаннан кейін бұл майлы жіліктің қызығын халық көру керек, мемлекет көру керек. Ең бірінші аудит болу керек. Аудит дегеніміз ол Самұрық компаниясының ішіндегі әртүрлі жаңа құрылымдардың қайсысы бүгінгі таңда экономикалық тұрғыдан тиімді және үкіметке нақты пайда материалдық пайдасына келіп жатыр. Сол үкіметке нақты пайдасына келмейтін компаниялардың барлығы олар жөнінде шешім қабылдану керек. Самұрықтың ең негізгі миссиясы ол өзінің экономикалық жұмысы арқылы халықтың жаңағы әлеуметтік жағдайын көтеру. Оның ең негізгі функциясы. Міне, бүгінгі таңдағы бүкіл компаниялардың барлығы осы тұрғыдан қайтадан қарап шығу керек. Мысалы үшін біздің ойымызша қоғамдық бақылау туралы заң барша Қазақстандағы мемлекеттің үлесі бар компанияларға тікелей өту керек деген біздің енді философиямыз, логикамыз бар. Самұрық қазынаның айтуынша олар енді бұл заңнан өзін алып тастағысы келген. Қазір сол туралы мысалы үшін дау болып жатыр. Енді біз депутаттар осыны табандылықпен аяғына дейін жеткізуге тырысайын деп жатырмыз. Өйткені оның ішінде мемлекеттің үлесі бар қомақты, иә, ол жекеменшік компания емес, сондықтан оған тікелей қоғамдық бақылау заңның, басқа да заңдардың талаптары тікелей өту керек. Онда жасырып тығатын ештеңе жоқ. Енді бәлкім Қазатомпромда азмас мемлекет құпия бар шығар, бәлкім кейбір компанияда контрактылар бойынша баптар бар шығар, бірақ мемлекеттік сатып алу, экономикалық шығындары жағы, нелері, жалақылары деген сияқты нәрселердің барлығы меніңше ашық болу керек, талқылану керек және қоғам біліп отыру керек. Ол мына майнинговый фермалар сияқты басқа олардың жаңағы мына электр энергияның тікелей станцияларын алып арзан электр энергияны пайдаланып жатқандары мәселе. Өйткені арзан электр энергиямен бірінші біз бюджет, сосын жаңағы халықтың мұқтаждығын, сосын халыққа қызмет ететін мекемелерге бағыттағанымыз дұрыс болады деп ойлаймын. Өйткені жаңағы майнинговый ферма 11 теңгеден электр энергия алып отса, ал әлеуметтік салада нан пісіретін компанияларымыз 25 теңгеден алып отса, оның әділдік жоқ деп ойлаймын. Сондықтан мен осы талапты қоймақпын.